Салам алейкум, урматтуу телекараштар, эфирде Карашай Чекеш өкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, берем соң кабарлар. Карашай Чекеш Республикасынын халк ийнинин парламентинин кезүүлү 55-ші сессиясы узду. Республикалык прокуратурасында төгөрөк стол өттү. Республикамыздын Ногай районун Москва қаласынан алимдер йокладылар. Тенеулерде Карашай Чекеш Республикасынын халк ийнинин кезүүлү 55-ші сессиясы узду. Онун колугунда тергеуге баарысы 20-га жуук законлор эм токтастар чыгарылган этилер. Сол сораулар көбісін шәлді бюджет пен, ем социалық тармақ пен, экология мен, налогларды иулар мен байланысылы еділер. Ең алды мен Россия Федерациясының федералық ейінің ағзасы Ахмат Салпагаровтың бажарған әрекет ақында отчетін тыңлатылар. Прокуратура бизнеске административлік бұршаулар ендіртпеске, ем өкіметлік демеуді алуға ярдалмаспаға күреседі. Бүгін үлісті түзілген әлдер ақында озған емада республикалық прокуратурасында озған төгөрөк столда хабар бардырылды. Толсынша алдыда репортажда. Хозяйстволық субъектілердің праваларын қоршалау республикалық прокуратурадың әрекетінің үстінліклі еніңіздерінің бірісі болады, деп беркітті төгірек столды аша келіп, Кәчер прокурорының орынбасары Санал Бахников әмбизнесінің әлшілеріні көз салушы әмтергеуші яғынан ететан бұршаулары туата әнеткүр мәселелері ақында ашықтан ашық беркітпеге шақыру етті. С учетом поставленных президентом Российской Федерации и генеральным прокурором Российской Федерации задач удалось добиться снижения количества необоснованных плановых и внеплановых проверок юридических лиц и индивидуальных предпринимателей, повышение эффективности привлечения к ответственности лиц, допускающих нарушения при осуществлении контроля. Сондай болып, Санал Бахников республикалық прокуратурасының көз салу органларын бірлік көз салу реестріне кіргісті бойынша бажарылған құлықлар ақында толысынша айтты. Сонымен біргесіне байыр епшілердің праваларын бұзыртпау бойынша да пайдалы құлықларды ендіру бардырылады. Республикалық прокуратурасының федералық законшылығының толтырылуына сақи көз салуды ендіру бойынша бөлігінің тамада прокуроры Светлана Зиздік, озған елдің бойында мында еңілісті 500-ден артық бұзаулар бұлдырылғанлары ақында беркітті. В первом квартале текущего года органами прокуратуры республики уже выявлено 147 нарушений законодательства в данной сфере. Внесено 62 акта прокурорского реагирования. Практика прокурорского надзора показывает, что распространенным нарушением, затрагивающим права предпринимателей, является издание незаконных нормативных правовых актов. Выявляются также пробелы в нормотворчестве. Как в прошлом, так и в текущем году прокурорами уделялось внимание вопросам приведения правовой основы взаимоотношений органов власти и бизнеса в соответствии с федеральным законодательством. Светлана Зиздоктың беркіткенше, айрым іс байыр епшілердің праваларын қошалуға етіледі. Бажарылған қанығыслы істердің тамамында өкіметлік контрактлар бойынша 400 миллионнан артық ақшадың борышы ябылған. Объект еще не введен в эксплуатацию, при этом уже достаточно была высокая нагрузка на предпринимателя, ввиду того, что дохода нет, а налоги надо платить. А сейчас некоторые объекты переоценились, там какие-то в 4, какие-то в 5, некоторые до 20 раз. Когда стоимость увеличилась, соответственно, увеличивается налоговая нагрузка на предпринимателей. Обращение в органы кадастра, да, точнее, с чем связана данная оценка земельного участка, да, нету какого-то понятного, внятного механизма, по которому определяется стоимость имущества. Ейіннің барысында байыр әпшілерді ер сорауларымын байланыста туатағын бір кесек өткір мәселелерді көтерділер. Төгірік столда көтерілген сорауларының барысынды Карашай Чекеш Республикасының прокурорының орынбасары Санал Бахников өзілік көз салуға алды. Амаламадын ұзында байыр әпшілердің праваларын қоршалау бойынша бір кесек ой тоқтасыларды алдылар. Асан Найманов, Мадина Каракетова, Мухаммед Ашибоков, соң хабарлар. Тенеулерді Черкес қаласының 18-ші номерлі мектебінің қаралысында Китай көлінен яғни ярасық аллея түзілген. Сол естеліклі теректілерді оқытушылар, оқушылар, ем олардың атаналары ұлдыртқанылар. Теректілерді екі ұлы аталық қауғасының батырлеріне, ем СВО-ды ян берген сосы мектептің выпускниклеріне бағысланды. Естелік бау акцияның қалыбында ұлы еңудің 79 еллығына бағысланып, көлілер бауы да түзілді.
Черкес қаласынан Дышековлардың айылы өзлерінің генгу тереклерін ектілер. Эдуард Н. Элла Дышековлар қаладың 18-ші номерлі мектебінде оқитан ұлардың демеулемеге келген еділер. Своим присутствием, своими руками, я не знаю, хотел поддержать, во-первых, свою семью, школу, в которую ходят мои дети, и всю страну, то есть оставить какой-то значимый момент, который, наверное, останется. Дай Бог, чтобы эти деревья прижились, и все, кто принимал участие в дальнейшем, особенно дети, очень важно, они вырастут и будут видеть, как выросли их деревья, и будут вспоминать, рассказывать своим детям. Дышековлардың айылы қала басшылығына мектептің жетекшісіне келе отырған ұлы еңудің алдында мындай пайдалы акцияды ұйғынлағандары үшін разылығын білдіреді. Дышековлар еккен терек СВО-да яңалардың берген егітлерге бағысланған еді. Сегодня мы посадим 18 деревьев в честь воинов-освободителей во время Великой Отечественной войны. Также в честь трех выпускников нашей гимназии, которые участвовали и погибли во время СВО, во время выполнения боевых операций. Один из них, Багаудинов Виталий Павлович, родился в городе Черкесске, учился в нашей школе. Насколько я наслышан, 14 октября он погиб на СВО, выполняя свою, как сказать, долг. Защищал свою родину, погиб, накрыл мину, летевшую в напарника, и тем самым спас его жизнь. Мы очень гордимся такими ребятами. Балаларда, олардың ата-аналарда, им оқытушыларда, сосы іске айлықта йоғары яуаплықпан қарағанлар. Ол тек ярасық тереклер туыл, ол өмірлерге ярқын естелік, деді 9-ші класстың оқушысы Амина Хубиева. Накануне 79-й годовщины Победы и в год семьи мы решили вместе. Семья – это семья 18-я гимназия, в которой мы не разделяем ни родителей, ни наших детей. Это наша одна общая семья. И в этой семье мы должны вырастить очень хорошего человека, который будет в будущем самым-самым красивым и почетным гражданином нашей России. Сол тереклерді сатушылар гибискус МКТ гүлі бұл елдің язынан алып, естелік бау акциядың қатнасушыларын қызғылт түсілі шешекейлерімен қуантып баслаяқ деп сендіргенділер. Эти деревья вырастут и превратятся в большой цветущий сад. И они окрепнут корнями. И мы бы хотели, чтобы наши учащиеся тоже так же росли, взрослели и крепкими корнями стояли за нашу отчизну. Естелік бау акциясы патриотлық флешмоппан тамамланды. Асан Найманов, Мадина Каракетова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Озған иманды Қарашешек Республикасының Москва қаласынан тарих ілімлерінің кандидаты этнолог Архмет Ярлыкапов, тарих ілімлерінің кандидаты Кавказовед Владимир Бобровников йоқладылар. Ноғай районның ауылларындағы бұрынғы сынтасылар Незат ақында хабарлай тағанлар ақында білу мұратпан. Біз оларма көрісіп, бажарған ісілерімен еуқ таныстық. Белгісін шен ноғайлар көп өмірлік тарихы болған бұрынғы түрк түрлі евразиялық халық болады. Соға көре, әлі орта өмірлерден алып, дештем қыпшақ шүл кеңіліклерінде көшіп-қонып яшау сүрген халқымыз ер дүниядың жүзін билеп, термелерін кең құрып яшаған. Екінші күн ноғай үкіметлігі бұзылғаннан соң ноғайлар яқыт тастай болып дүния өзіне яйылғанылар. Неше өмірлер өтсе де, олар өзінің бұрынғы бай тілін, игі әдетлерін, әдебиетін, мәдениетін, саниятын сақламаға шалысқанлар. Бүгінлерде ноғайлар қаралымыздың 6 субъектінде яшайдылар. Республикамыздың жұртында да тамырлы халық болып саналадылар. Мында ноғайлар бәленші өмірлер артта яшау құрғанлар. Сол затлар ақында бұрынғы қабырлардағы сынтасылар да ашық беркітеділер. Мында басқазықлар былай да, бізді жұрт дейлерді, Алақай ауыл деп айтады. Нижний Мансуровский. А өзі ноғайдың есімен науы Қази ауыл деп нетті. Қази ауыл дейтен, Алақауының нашеті, сөй мұна бөлме шөтіп етті, шөтті мен ерді, мұна несі, Қази ауыл деп айтады. А мұна сөйлі тұратан еріміз ғой жұрт дейдер. Сөй ноғайдың, жұрт дейтен, сөй кішкей ордадың, сөй алтын ордадың, сөй кішкей орда деп айтады да бізді сөй. Малайы Нагайский орда деп айтылатын историяда. А мында бізде сол кішкей ордадың қази ауыл дейтін несі.
анекта йогарда былайда ажы қала дейді. Оның үстінде Кремль тұрған, оның үстінде. Со Кремль үшінде Керван сарайда болған. Со Кремль үшінде көп затлар болған. Ақ мешіт деп, сонда ақ мешіт. Ақ мешіт дейтан ақ керпіштің етілге ек тұрған, оның үшінде айтылға ек. Ақ мешіт дейтан муфти, региональный муфти отыратан неге, со ақ мешіт деп айтылған сонда. Қырымда Симферополь деді, бізде міне ажығала. Ажығала деп неде сонда несін. Соның үшінде ақ мешіт тұрған. Аряқта, Қобанның аряғында, орыс станицаға, станицаға, оғыда Белая мечет деп, Белая мечет дейтанды, орысша перевод, орысша Белая мечет, а өзінің аты ақ мешіт. Ақ мешіт соны. Соны ақ мешітті, соны Белая мечет деп, ориентир болған ол, казачий пост болмас деп. Онан соң сол жерге жиылып, аряғында Россия, аяғында анау Кримский не болып, ер болып, қырым бір кесегі. Соны нетіп, сол кішкене ордадың бас қаласы, столицасы былайда болған. Мынау соның мезарлары соның аяғында. Ана жоғарыда да бар мезарлар. Сол ана паломниктер келгенде солар нететін коммунитет. И мына жерде де мезар бар. Осыға аряқтар бар мезарлар. Айтпаға сөйлігі Еркін Халқ ауылының Керу яғындағы ажықалардың ойында бұрынғы ескі қабір сақланған. Әлімлердің ойларына көре оның тарихы әлі 16-шы юзиылыққа кетеді. Бүгіндерде әлімлерді бұрынғы қабырдағы сынтаслардың ерге кіріп бара етірғанларды ашық түңілтеді. Біз сөйлі басладық құлықты. Бірінші осы не, бұрынғы мезар. Не қазаулдың ескі мезары. Мында өкінішке таслар бек ескі нелері язулары тайған өкінішке. Міне бұл ескі тасларда бұрынғы заманларда көбісінше де язуды етпей тамғасын салып қоятан болған. Соның үшін біз біріншілей ендігі язу қалған еқтіп біліп келіп, сама тамға қалған мүкін деп келген едік. Бір тамғады Аллаға шүкір таптық, көрдік. Бұл ел ендігі ескел деп біз санаймыз. Бізім қазы мұрзамыз кіші ноғайдың бейі болып келген. Ендігі олар 16-шы жылықта шыққан. Мен ойлаймын бүйірді ауылар нелер 17-шы жылыққа ерлескен яйлаған деп сөйтіп ойлаймыз. Міне осы таслар, бұрынғы таслар, тарихымыз ерге кетіп бар етір, міне ерге әніп кетіп бар етір. Соның үшін мұны келіп, тергеп, ендігі міне тапқан тамғады, Аллаға шүкір, оны көреміз. Адамдар тамғаларын салып, кешкенлерін көмгенлер. Соны да көріп, сіз язарсыз деп ойлаймын. Белгі әлімлердің бүгінгі қанығысылы ісі де, алдыда өзінің бай емістерін берер деп сенеміз. Асан Найманов, Али Бастанов, соң хабарлар. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулері сақылайдылар. Амен сізбен тағы да бір ема аманласамын. Яқшылық қалыңыз. Кокогайда Қарашай Шекерші Республикасында яйма шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 17 градус, күндіз ауада 27 градусқа дейін ісі. Ноғай районында да күн аралас. Еркін шахар поселогында кеше ауада 14 градус, күндіз ауада 20 градусқа дейін ісі.